Қазақстан президентінің ұлықтау рәсімін Ресейде оқып жатқан қазақ студенттері де тамашалады. Осынау тарихи сәтті көру үшін жастар ертемен арнайы жиналды. Олардың айтуынша, кез келген азамат елімізде болып жатқан маңызды оқиғалардан қалыс қалмау керек. Сайлауға да белсене қатысқан студенттер ұлықтау рәсімінің ерекше әсер бергенін айтады. Жастар мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев айтқан 5 реформа еліміз үшін ерекше маңызды дейді. Негізгі бес бағытта ұсынды Қазақстанның келесі даму кезеңінде дамитын. Соның ішінде маған ұнағаны бүгінгі таңдағы әділ сот жүйесі, заң үстемдігі, бұл тараптардағы реформалар Қазақстанның бәсекеге қабілетті 30 мемлекетіне кіргізетін негізгі даму жылдарының бірі. Осындай президентіміздің саясаты одан ары сақталып, еліміз деген жоғары қарқынмен ары қарай барлығымыз бірге жоғары көрсеткішпен бой көтереміз деген сенімдемін. Біз шетелде оқып жатқан жастар қазақ елінде қандай оқиғалар болып жатса да оның барлығын бағдарда әрқашан ақпараттар ағында ұстап отырамыз. Бүгінгі өткен елбасының ұлықтау рәсімі үлкен бір жоғары деңгейде өтті. Бұл тарихи сәт, тарихта алтын әріптермен жазылатыны сөзсіз.